ауаның ластануы әлемде жыл сайын жеті миллион адамның өліміне себепші дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше бұл жайт азия мен африканың ең кедей елдерінде тіркеліп отыр ал ғаламшарда әр он адамның тоғызы лас ауамен тыныс алады екен денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жүрек ауруы инсульт төкпенің қатерлі ісігі тәрізді аурулардың туындауына ауаның ластануы себеп бұл деректерге әлемнің төрт мың қаласы туралы спутниктік мәліметтер негіз болған биыл қазанда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ауаның Астану мен денсаулық сақтау жөнінде алғашқы конференциясын өткізді